Сәлеметсіздер ме, қымбат достар, Әлия әлемі каналына қош келдіңіздер. Мен жақын арада гүлдер салонына барып, өзіме ұнаған тағы да бір-екі гүлдің сортын сатып алған едім. Бұл гүлдің аты Ахименес деп аталады. Микс кішкентай шағын түрі, бөлмеде өсіруге ыңғайлы. Бұл гүл жалпы дружная семейка деп те аталады екен. Бір құмырада түрлі түсті гүлменен гүлдеп, бір топтасып өсіп, жаз бойы, күз бойы гүлдейтін сорты екен. Енді мен бұның топырағы қандай болу керек, сіздерге сол туралы айтып өтейін. Бұл гүлдің топырағы өте жеңіл болу керек, тығыз болып, бір суы қатып қалатындай болса, гүл дұрыс өспейді. Сондықтан ең алдыменен кокос талшығын аламыз. Мынандай мен кубик қатты түрін аламын да, оны үстіне су құямын. Ол қазір жіпсіп, көмпейіп, көбейеді. Осыны қосамын. Содан кейін әрине әмбебап топырақ. Бұған енді мен топырақты дайындап қойдым. Перлит, агроперлит қостым. Және мен осы гүлдің өсуіне ыңғайлы асмакодтың айтқышын қосамын. Бұл 3-4 айға арналған түрі. Одан кейін мен осы өзім қалада бір фиалка гүлін өсіруші жақсы бір адамнан алған едім. Мынандай ұсақ, ұп-бұнтақ талшықтар, енді атын дәл қалай аталатынын білмеймін. Бұл агроперлит, перлиттің орнына да осы қосылады. Фиалка өсіретіндер жақсы біледі. Бұл енді мынау жаңа техника аламыз ғой. Соның газ плита болсын, басқа болсын, телевизор болсын, көбінесе соның сыртқы қабаты болады ғой. Соны сындырып алып, аппақ қабатын дренаж ретінде де пайдаланамыз ғой. Мынау тап сол тәріздес аппақ ұнтақ фиалка өсіретіндер көбінесе топыраққа осыны қосады. Қазір енді мен осылардың барлығын араластырып, топырақты ыдысқа салып дайындаймын. Асмакодтың айтқышын мен көз жобамен шамалап қана топырақтың түпкі жағына қосамын да араластырамын. Бұл гүлді суарған сайын мына домалақ шар тәрізді тастай түйіршіктер суға езіліп, осы топыраққа нәр болып құйыла түседі. Енді осының үстіне мен қазір кокос талшықтарын саламын. Міне ол суға әбден еріп, қатты күйден жұп-жұмсақ күйге келіп тұр. Осыны топыраққа араластырамын. Жаңа жоғарыда айтып өткенімдей, топырақ демалып тұратындай жеңіл болуы керек. Содан кейін міне жаңа айтып өткен осы гүлге жақсы, фиалка гүліне жақсы міне аппақ түйіршіктер болып ұшып тұрады міне. Оны топырақтың бетіне емес, астыңғы жағына салған жақсы, өйткені ұп-бұнтақ жеп жеңіл, ұшып кететіндей жеңіл. Осының барлығын жайлап араластырамын. Қазір үстіне тағы да топырақ саламын. Топырақты дайындап қойдым. Енді мына ыдыстың ішіндегі қазір осы гүлдің тамыршаларын, ризома дейміз, соны аламын. Шағын ыдыстың ішінен міне 3-4 түйірі шықты. Бұл өскін міне шығуға ыңғайлана бастаған екен. Енді мен осы арнайы өсіріп жүрген адамдардың кеңесін қарап көргенімде, осындай өскіні шыға бастаған уақытта отырғысы тіптен жақсы екен. Мына 3-4 өскін мынандай шағын ыдысқа отырғызуға ыңғайлы. Мен мені енді отырғызайын деп жатырмын. Отырғызған уақытта міне резоманы осылай көлбеу жатқызып, ыдыстарға аса көп топырақты тереңдетпейміз. Міне 4 түйірін осы ортасын бір 5 сантиметр араға шықтықпен осыған топыраққа енгіземін. Қазір топыраққа аса көп тереңдетудің қажеті жоқ. Бірақ енді мына өскіндер шыға бастаған ғой, мен оны сыртқа мүлдем барлығын шығарып қоймаймын. Кішкене топыраққа кіргізуге тырысамын. Міне осы гүл.
Жалпы бұл глоксиния гүліне де ұқсас. Өсіріп жүрген адамдар болса, ол гүлді біледі. Өте бір нәзік, әдемі гүлдердің бірі. Гүлімді отырғызып болдым. Мен алдын ала топырақты су құйып қойдым. Дымқыл топырағым ылғалды. Бұл енді әзір мына жасыл өскіндер жапырақтары пайда болмайынша суарудың қажеті жоқ, осы ылғалдығы жарайды. Енді 2-3 жетіде бір 4-5 сантиметр болып көтерілуі керек. Сіздерге болашақта оның өсіп келе жатқандығын, гүлдеген нәтижесін бұйырса көрсететін боламын. Ахименес гүлі өсіруден қорықпаңыздар, гүлдер салонында кездесіп жатса, алыңыздар, отырғызыңыздар. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау саламатта болыңыздар.